Қайырлы күн баршаңызға! Қалайсыздар? Бүгін дейтін балаларымызды осындай My Kids дейтін ойын орталығына әкелдік. Балалар, бүгін бізде отбасылық күн. Өзіміз, біздер осылай айына бір рет, кейде енді папамыз жұмыстан босаған кезде, қолы бос кезде, осылай айына екі рет осылай балаларды әкеліп қуантып тұрамыз. Балалар біздің болашағымыз, біздің бақытты сәттерімізді осылардан көре аламыз, балаларымыздан. Сол балаларымызға бүгінгі күнімізді арнап, осындай My Kids ойнайтын жерге әкеліп, балаларымыз өте қатты қуанып жүр. Енді дейтін әуелі тамақ ішетін жерге бардық, жақсылап балаларды тойдырып, тамақ іштік, қолдарын қаққан жоқпыз. Не ішесіңдер, не жейсіңдер деп сұрағандарын бәрін алып беріп, осылай содан кейін ойнайтын жерге алып келдік. Мынаның іші дейтін үлкен, керемет, өте ұнады. Менің қызым, үш ұлым, жалпы менде, Аллаға шүкір, Алланың берген бес баласы бар. Қазір үлкен ұлымыз Стамбулда, сол жақта жұмыста. Мынау қазіргі үйдегі төрт баламыз. Осыларды осындай ойынға әкелдік. Енді мынаның іші өте керемет екен, бағасы да қонымды, қолжетімді. Яғни баршаңызға да осылай отбасыларыңызбен қыдырып, ас ішіп, дәмді тамақ жеу бұйырсын.